Ассалаумағалейкум, армысыздар ардақты ағайын. Қайырлы таң, еңселі қазақ елі. Эфирде жаңа күн таңғы ақпараттық танымдық бағдарламасы. Бүгін 29 сәуір, сәрсенбі. Және сәрсенбінің сәтінде сіздермен бірге болатын менің әсем қарындасым Әния Байораз. 8 қырлы, 1 сырлы Арман Дүйсенов ағамыз. Әния, бағдарламаны қызықты жаңалықтан бастайық. Тыңдап тұрмын сізді аға. Ақштың Висконсин штатының тұрғыны 103 жасар Мари Хант орта мектепті бітіріп қолына құжатын алды. Кейуана осыдан 90 жыл бұрын 8 бауырын асырау үшін мектепті тастап кеткен екен. Алайда Мари Хант мектепті бітіруді армандап келген. Құжат тапсыру рәсіміне 100-ден асқан әже америкалық мектеп тұрушылары киетін дәстүрлі қара мантия мен академиялық бас киімін киіп келген екен. Арманы орындалған Мари Хант енді колледжде оқуды армандайды екен. Иә, шын мәнінде ерекше жаңалық емес пе ағайын. Аға, бұл жаңалықты оқып, қалай қашан болсын армандар міндетті түрде орындалатына көзім жетеді. Оның рас, Әния, бастысы шын ниетпен қалап армандау керек екен. Дұрыс айтасыз. Ал енді елімізде қандай қызықты жаңалықтар болып жатыр екен? Бәрекелді, олай болса экранға назар аударайық. Танымал Голливуд жұлдызы Анджелина Джоли сериялық жетім қызды асырап алу ниетінде. Киноактриса соңғы жылдары сериялық босқындар лагеріне бірнеше рет барып, онда түрлі қайырымдылық шараларын ұйымдастырып жүр. Енді жақында жұлдызды жұп Анджелина Джоли мен Брэд Питт тағы да бала асырап алмақшы. Олар босқындар арасынан жетім қалған қызды асырап алу үшін керекті құжаттарын дайындап, жаз айларында тағы бір қыздың ресми түрде ата-анасы атанбақ. Меня зовут Регина Вандышева, я мисс Алматы 2014. Ал 2014 жылы Қазақстан аруы атанған Регина Вандышева ендігі әлем аруы 2015 байқауында бақ сынамақ. Анығырақ айтсақ, алматылық ару аталмыш байқаудың сайтында жарияланатын фото сессиясына қатысты. Регина еліміздегі танымал фотограф Данил Оленик және образдар авторы-стилист Айнур Рыспековамен бірлесе қызу жұмыс атқарды. 22 жастағы Қазақстан аруының қазіргі кезде еш бос уақыты жоқ. Әлемдік сайысқа жан-жақты дайындық жүргізіп, жеңіспен оралу ниетінде. Ендеше іске сәт. Қазына Әбдіғаппар, жаңа күн. Победительница мисс Казахстана 2014 стала Регина Вандышева! Наше поздравление, Регина Вандышева! Только что на ваших глазах мисс Казахстан 2013 одела корону. А прямо сейчас Илья Ильин надевает эту ленту победительницы. Это невероятно. 2020 жылы әлемде Эко Арал болады. Дизайнер Ричард Моретто Кастильо Гранд Канкан аталатын жаңа құрылғыны қолға алып отыр. Аталмыш құрылғы көп салалы эко-платформа. Эко Арал түрлі сауда орталықтармен кинотеатрлары және түрлі инфрақұрылымдары бар кішігірім қалашық болады екен. Айта кету керек, Эко Аралдың тек өзіне ғана тән таза суы мен табиғаттан нәр алар энергиясы болады. Әлем халықтарын таң қалдыратын Эко Аралды 5 жылдан соң тамашалайтын боламыз. Ал әзірге ауа райы мәліметімен таныс болайық. Thank you.
1897 жылы әйгілі ағылшын физигі Джозеф Томсон электронды ашты. Ғалым электронды ашып қана қоймай, оның зарядын да анықтады. Сонымен қатар Джозеф Томсон электрондардың салмаққа қатысты қуатын да анықтады. Сонымен қатар ғалым электронның магнитті және электрлік өрістегі қуатын да жаңалық ретінде ашқан екен. Электрон үшін Томсон 1906 жылы физика саласында Нобель сыйлығын иемденді. Өз жаңалығын елге танытқан ғалым атомның жаңа үлгісінде ұсынған екен. Бүгінгі күннің тарихта қалдырған орны осындай. Ал қазір бүгінгі күннің өзге де ерекшеліктерімен таныс боласыздар. Бүгін Түркімен жүйрік аттарының күні. Бұл мерам Түркменстан президентінің жарлығымен 1992 жылдан бастап жыл сайын сәуірдің соңғы жексенбісінде атап өтіледі. Осы күні Ашхабадта жүйрік аттар тарихына арналған халықаралық конгресстер, конференциялар, сондай-ақ аттар үшін жаттығулар мен емдеумен күтіп баптау шаралары өтеді. 1991 жылы сәуір айында Сапармұрат Ниязовтың жарлығымен ақалтеке тұқымының жойылу қаупының алдын алу мақсатында Түркімен аттары мемлекеттік бірлестігі құрылған. Сонымен қатар оның ұйымдастыруымен халықаралық ақалтеке ат зауыты қауымдастығы құрылды. Ақалтеке 1000 метрге 1 минут 6 секундта, 2000 метрге 2 минут 22 секундта жете алады. Араб, тазағанды, ағылшын, қарабақ, жылқы тұқымдары дәл осы ақалтеке тұқымынан алынған деседі. Ұлттық брендке айналған ақалтеке жылқысына түркімендердің көңілі ерек. Бүгінде жылқының осы түрін сатуға тыйым салынған. Түркімендер жылқы етін жемейді. 1999 жылы Мәскеуде өткен әлем чемпионатында оза шауып, бәйгелған ақалтеке Енардаганның суретін ел таңбаларына енгізген. Биыл ақалтеке күні халықаралық деңгейге көтерілді. Алыс жақын шетелдерден қонақтар шақырылды. Биыл түркімен жылқысының айтулы мерекесін жарты әлемге жариялау үшін әлемнің 30 елінен 150-ден астам бұқаралық ақпарат өкілдерін шақырған. Маталан рейтерлері Ұлыбритания тұрғындарының арасында сізге кім жақын деген сауалнама жүргізді. Сауалнамаға қатысушыларға сіздің ең жақын туысыңыз кім деген сауал қойылған екен. Халықтың көбісі өзінің жарын атаған екен. Ал кейбіреулер інім, ағам немесе қарындасым, сіңілім деп жауап берген. Ең қызығы, әне, сұралғандардың 22% өздерінің үй жануарын атаса, тек 21% ғана жарының әке шешесін атаған екен. Мамандардың айтуынша, бүгінде үй жануары бақуатты өмірдің бір бөлігіне айналғандықтан адамдарға жақын боп кеткен. Ағылшын азаматтары үшін отбасындағы бақыт, денсаулық және ең соңғы сәнді киімдер де маңызды екен. Иә, әркімнің өз құндылығы һәм дәстүрі бар деген осы. Әне, екеуміз қызықты әңгімені талқылап тұрғанда тағы бір бейнесюжеттің кезегі келді. Ендеше барлығымыз бірге көрейік. Қуаныш Исабек оңтүстік Қазақстан облысы Түркістан қаласында орналасқан Қазақ-Түрік университетін тәмамдаған. Мамандығы мұражай танушы, дипломдық жұмысы дәстүрлі құсбегілік өнерінің зерттелу тарихына арналған. Дипломды қорғып, диплом кейін кітап болып шықты. Баба Құмар Хинаят деген орталық мұражайда ағамыз бар, сол екеуміз бірігіп жаздық. Москвада жаңағы ярмарка өтіп, сонда екінші орын алды бұл кітап. Саятшылық деп аталатын кітап толығымен қансонардың қызықтарына арналған. Тарихи этнографиялық еңбектің басты мақсаты ел арасында ұмыт болып бара жатқан ата дәстүрімізді қайта жаңғырту. Бүркітті қалай баптайды, қалай қайырады, қалай үйретеді, және қандай құстарды аңға салады, және қазақтың құмай тазысы жайлы қамтылған. Әлкей Марғұланның академик атамыздың айтып кеткен сөзі бар деп құсбегілік туралы қанша энциклопедиялар жазса да ол болашақ ұрпаққа аздық етпейді деп. Қар әппақ, бүркіт қара, түлкі қызыл, ұқсайды, қаса сұлу шомылғанға деп абай атамыз жырлағандай кітапта саятшылық, яғни құс салып аң аулау өнеріне қатысты қызықты мағлұматтармен қатар қалың оқырман фото түрінде берілген аңшы өмірінің қас қағым сәттерін де тамашалай алады. Құсбегі бабаларымыз бүркітші болған, құсбегі болған, бірақ өздерінің өмірде жаңағы қолданған тәжірибелерін қағаз жүзінде қалдырып кетпеген ғой. Көп нәрсе бізге жетпей қалған. Ал әр кім мысалы атпен айналсын, құспен айналсын, шебер болсын, өзінің білгенін осы кітап қалдырып кетсе, ол әйтеуір бір болашақ ұрпақтың бір өзіне керек болады ғой, ұмытылмайды, өшпейді сонда.
Куаныш бұл оң бастамасын әрі қарай жалғастыруды көздеп отыр. Алдағы уақытта қаршыға ителік жайында сериал кітап шығаруды көздеп отыр. Жантас Тұран, Илхам Аюпов, «Жаңа күн». Жаңа күн бағдарламасы әрі қарай жалғасады. Бүгін сәуірдің 29-ы. 1824 жылы дәл осы күні Сібір қазақтар туралы жарғы шыққаннан кейін орта жүзде хандық билік жойылып, Көкшетау сыртқы округы құрылған екен. Аға сұлтандыққа Уәлидің үлкен ұлы Ғұбайдолла тағайындалды. 1940 жылы 29 сәуірде Қазақ мемлекеттік академиялық драма театрында ұлы Ғабит Мүсіреповтің Қозы көрпеш Баян сұлу пьесасының премьерасы қойылды. 1992 жылы бұл күні Алматыда түрік елшілігі салтанатпен ашылды. 2009 жылы 29 сәуірде Астана қаласы мәслихатының кезектен тыс 34-ші сессиясында Астана қаласының құрметті азаматы атағын беру туралы шешім қабылданды. Ал қазір бүгінгі күнге жоспарланған мәдени шаралар мен афиш айдар таныстырады. Бүгін Астана қаласында Қазақ театр сахнасында Бразилия байлығы ертегісі қойылады. Ертең Астана қаласында Қазақ театр сахнасында ғасырдан да ұзақтың драмасы сахналанады. Ертең Алматыда Республика сарайында тамаша ойын-сауық отауының кеші өтеді. 13 мамыр күні Астанада Қазақстан орталық концерт залында Ескендір Хасанғалиевтің концерті өтеді. Он 19 мамырда Астанада Конгресс-холл сарайында Бауыржан Нұрымбетовтің концерті болады. Мереке Женістің 70 жылдығына орай 9 мамыр күні Астана опера театрының басты залында Женіс вальс атты концерт өтеді. Концертте опера солистер мен хор оркестр артистерінің орындауында қазақ, орыс және шетел классикасының үздік үлгілері, соғыс жылдарының танымал әндері мен сүйікті әндері шырқалады. Британия халқы ханзада Уильям мен Кейт Миддлтонның болашақ баласы кім болатынын болжап отыр. Тіпті букмекерлер герцог және герцогиня Кембридждердің болашақ баласын атын тапқан адамға 500 мың фунт стерлинг көлемінде ақы төлейді екен. Ханзада мен оның жары балаларының ұл немесе қыз боларын әлі де білмейді. Халық ханзаданың отбасында қыз бала дүниеге келіп, оның есімі Элия болады деген болжам жасап отыр екен. Танымал есімдердің арасында Елизавета, Шарлотта, Виктория, Диана сынды есімдер де бар. Қандай сәби дүниеге келсе де аман болсын деген тілекпен балапан айдарына кезек берейік. Берекет. Күбелік ротның түбетін болады, оларды қанаттары болады, астында түбеде оларды нандай болады. Шам, шат, қонады. Олар ұшып жүреді сегіда. Олар бір жаққа тоқтаса, оны ешкім аламайды. Ол тезірек ұшады. Қара оранжевый. Мен аппақ күбелік көрдім. Үйдің қасында көрдім, стадиумда көрдім. Мен жоқ, мен көрмедім көбелекті, мен бір ез көрдім түлкі. Ауылымды, атамды. Түнде олар ұқтайды бәрін. Мен таладан көбелек көрдім. Олар не көрді, не ұқтайды. Ол ұсын сүрген кезде ұстап алғым келді. Thank you.
Тағы да қайырлы таң, құрметті көрермендер. Бүгінгі біздің студиямыздың қонағы ерекше. Өйткені ол әнші, актриса, теле жүргізуші, бақытты ана, ғылым кандидаты, Қазақстан Республикасының еңбегі сіңген қайраткері Меруерт Түсіпбаева. Қош келдіңіз жаңа күнге, көңіл күйіңіз қалай, шайдан алып отырыңыз. Көңіл күйім өте тамаша, барлықтарыңызға қайырлы таң деймін. Бәрекелді. Енді Меруерт ханым, ең алғаш сізге қыз баласы ретінде бір сұрақ қойғым келіп отыр. Сіз жұлдыздарымыздың арасынан жаттығу залына жиі баратын жандар қатарынансыз. Иә. Бірақ соңғы кездері сол жаттығу залдарынан көрінбей жүрдіңіз. Дұрыс айтасыз. Не себепті? Еріншек. Еріншек болдыңыз ба? Жоқ, шынын айтсам, бір себептер болды. Бірақ ол себептерді айта алмаймын. Бір себептермен мен спортзалына баруға маған тыйым салынды дәрігерлермен, бірақ енді қазіргі уақытта енді ол себептердің барлығы жойылды. Сондықтан да қазір қайтадан осы мамыр айының басынан Нұрғисаға айттым. Нұрғиса, мамыр айында мама тренажерға барады, сен бассейнге барасың. Деп келісіп қойдық бір-бірімізбен. Бәрекелді. Беріп қойған екенсіз ғой. Бір комплимент жасауға болады ма осы орайда? Сіз жаттығу залына барсаңыз да, бармасаңыз да, 42-ші размер киімім. Ешқандай білінбейді. Иә, айтқандай, бүгін костюміңіз өте керемет. Ал енді тағы да бір сұрақ. Бұл сұрақ кішкене күрделірек болайын деп. Сіз бір сұхбатыңызда досымнан гөрі дұшпаным көбірек депсіз. Осының себебі не дейсіз? Әлде сізді біреулер ренжітіп жүр ме? Мен ойлаймын, жаңағы егер адамдар, жаңағы Абайдың сөзі бар ғой, сенбе досқа тұрса да қанша мақтап деп. Сондықтан өзіңе сен, өзіңді алшы бар. Сондықтан да ол сөз жаңағы Құдай сақтасын, мен енді соншама жаңағы дұшпаным көп бәлкім адам емес шығармын, бірақ енді әрине өнер адамы болғандықтан әртүрлі сөз ереді, жаңағы біреуі жақсы қарайды, біреуі жаман қарайды деген сияқты. Барлық адамдарға сондай сенімсіздік білдіресіз бе? Дегенмен де өзіңіздің жан жолдастарыңыз бар ғой? Әрине, менің тым жақын достарым бар, Құдайға шүкір. Бірақ мен ойлаймын, егер мен қазір отырып досым көп деп айтсам, онда мен қателесемін. Адамның досы көп болмайды. Мен ойлаймын, шын дос деген жан шыққанша дейді ғой, денеден жан шыққанша. Сондай денеден жан шыққанша нағыз берілген достар, менде өте аз саусақпен. Санарлық. Санаулы. Баяғыда менің әжем айтып отыратын еді. Атырау құлазайдау келгеткен соң, тартадау жері қуаң су өткен соң, сүйреткен асау торат арқандай сұлуға сөз ередау бой жеткен соң деп. Өзіңізде әдемі көркем қазақтың аруына енді сахнада жүрген соң әртүрлі сөздер еруі мүмкін. Әйтсе де достарыңыз әлайым көп болсын. Ал енді тағы да бір сұрақ, шығармашылығыңызда нендей жаңалықтар болып жатыр? Шығармашылығымда жақсы, өте жаңалықтар көп. Жақын арада Атырау өңіріне барып 5-6 концерт беріп келдім. Одан кейін өзімнің еліме барып Баянауылда, сіздер білесіздер, 2015 жылы мен үлкен атаққа ие болдым. Сондықтан да Баянауыл ауданының әкімшілігі, барлығы мені шақырып, мені құрметтеп, мені сондай маған үлкен жаңағы құрмет білдіріп. Құрмет білдіріп, мен өте разымын. Осы жақын арада ғана барып келдім еліме. Енді мен сол жақтан келгенде өте үлкен әсермен қанаттанып, туған жердің топырағына аунап қонап, сондай әдемі әсермен келдім. Енді қазір жаңа әндер жазылып жатыр. Үлкен маған серпіліс берді. Өзімнің туған жерімнің ықыласы. Өткен жыл сіз үшін өте табысты болды. Осы келген жыл ол да табыс мен келді деуге болады. Иә, дұрыс айтасыз. Бәрекелді. Олай болса, осы әдемі әңгімемізді осы жерден үзе тұрайық. Журналистеріміз бейне сюжет дайындапты. Соны барлығымыз бірге тамашалайық. Одан кейін студияға қайта ораламыз. Бәрекелді. Келістік? Келістік. Қайырлы таң, қайырлы таң, құрметті достар. Сізбен мен, Ақбұлақ Жармағымбетов, және менің досым Арман, сіздерге созылудың жаттығуларын көрсетеміз. Сіз фитнес кешеніне келгенде алғашқы рет қандай жаттығуларды жасау керектігін көрсетеміз. Арман, қолымызға тік тұрамыз. Денемізді төмен қарай түсіреміз. Кеттік. Бұл жаттығуда кеуденің бұлшықеттеріне арналған. Бұл жаттығуда кеуденің бұлшықеттері қатайтылады. Өте жақсы.
ал біз келесі жаттығуға көшеміз. Келесі жаттығу кеудемізге арналған өте маңызды жаттығу. Кеттік. Осылай тұрып, денемізді астыға қарай түсіреміз. Біз 5 рет көрсетеміз, ал сіздер қанша рет жасайсыздар, соншама болады. Енді бастап жатқан адамдарға аяғымызды бірге қосып, сәл көмек кесіп, жасауға болады. Осы жаттығулар досымен бірге жасаңыздар. Жеткілікті. Жақсы. Өте жақсы. Ал біз арқамызға арналған жаттығуға көшеміз. Бізге оған осындай тренажер қажет. Бұл жерде өте маңызды, деңізді сәл бүгіп, арқамызды тік ұстап, тренажерді өзімізге қарай тартамыз. Кеттік, Арман. Арман бізге техниканы көрсетіп береді. Бес рет жеткілікті. 15-тен кем жасамайсыздар. Бүгінгі жаттығуларымыз енді бастап жатқан адамдарға арналған жаттығулар. Біздің жаттығулар өте маңызды болып деп ойлаймын. Сізбен болған мен, Ақбаш Арманбетов, және менің досым Арман. Сау саламат болыңыздар. Тағы да қайырлы таң, құрметті көрермендер. Естеріңізге сала кетейін, бүгін бізде қонақта атақты Баянауылдың құрметті азаматшасы Меруерт Спаева. Рахмет. Бәрекелді. Меруерт ханым, сізді әнші актриса ретінде жақсы білеміз. Киноларға түсуге ұсыныс түсіп жатқан жоқ па? Тағы да осы өтіп кеткен жылдың бір жақсы жаңалығы, мен Хабар арнасынан берілген «Кеңесшілер» деген 15 сериялық сериалда басты рөлді ойнадым. Жанна Мадиқызы деген бұл біздің қазақ қызының мемлекеттік жұмыста істейтін қазақ қызының эталоны деп айтса болады. Сол кісінің ролін ойнадым 15 сериялық сериалда «Кеңесшілер» деген. Енді қазір Құдай қаласа тағы бір өмірімде ешқашан жасамаған бір нәрсемен айналысып жатырмын. Ол дубляж. Бір арнаның ұсынысымен мен дубляжға қатысып жатырмын. Одан кейін жаңаға тағы айта кететінім, негізі өнердің барлық саласында өзімді көрдім, сол дубляжда көрмеппін. Өте қиын жұмыс екен, шынын айтсам. 12-де кіреміз сол жаңағы дубляжный студияға, содан күндіз 4-5-тің кезінде шығамыз, шаршап, шалдығып, бір көмір тасыған адам сияқты. Сондықтан да дубляжда отыратын адамдардың еңбегі шынында да өте үлкен екен, зор екен. Орасан зор екен, бәрекелі, тағы да бір сұрағымыз бар, жақында бір бағдарламада. Енді әрі бұдан былай бұқаралық ақпараттар құралдарының ешқайсына мен сұхбат бермеймін деп, сондай бір пікір айтқан екесіз. Сол ненің салдарынан болды? Ал бүгін біздің бағдарламаға келіп отырсыз. Енді бір үйреншітіп қойдыма сізді ашуланды? Ол біраз басқа бір арналарға қатысты. Демек, хабар агенттігіне қатысты емес? Жоқ, хабар агенттігі сондай биязы, сондай әдемі арна, маған ешқашан тиіспейді олар. Әдепті арна, иә. Әдепті олар. Ал енді кейбір арналар болады, монтаж жасап, сөзіңді айтқан бір сөзіңді басқа бір жерге кесіп апарып қойып. Контекстізден суырып алады дейсіз ғой. Сондай. Ол енді мен ойлаймын, ол білмеймін, шында да намысыңа тиетін нәрсе. Жақсы. Меруерт ханым, енді бүгін студиямызға келіп сондай әдемі әңгіме айттық. Біздің келген қонақтардан қонақ кәде сұрайтын жақсы бір әдетіміз бар еді. Соны сізден де сұрағымыз келіп отыр, және көрермендерге айтар таңғы тілегіміз болса, мархабат. Бүгінгі күн барлықтарыңызға сәтті болсын. Осындай Әния мен Арман сияқты, мен сияқты адамдармен күндеріңіз басталды, сондықтан да сәтті болады деп мен сенемін. Барлықтарыңызға бақытты, ұзақ ғұмыр тілеймін. Әрдайым өздеріңізге деген сенімдеріңізді жоғалтпаңыздар. Бәрекелді, қандай ән орындап бересіз білімізге? Мен бүгін «Кешір ана» деген әнді орындап берем. Барлық аналарға. Меруерт Спаеваның сыбызғыдай сызылған үніне кезек берейгенде. Қабыл алыңызды.
Биктен өз баласын ана күткен Бестерді кеші ана сәл мұңайтсақ Өзінде өмір толқан ағасында Түркмен жүйрік аттарының күні Түркменстан президентінің жарлығымен 1992 жылдан бастап жыл сайын сәуірдің соңғы жексенбісінде атап өтіледі. 109 жыл бұрын 29 сәуір күні композитор, дирижер, музыка танушы, этнограф, Қазақстанның халық артисі, өнертану ғылымының докторы, профессор, академик Ахмет Жұбанов Қуанұлы дүниеге келді. Ал 1940 жылы 29 сәуір күні Қазақ мемлекеттік академиялық драма театрында Ғабит Мүсіреповтің «Қозы көрпеш» Баян Сұлу пьесасының премьерасы қойылды. Ал 7 жыл бұрын дәл осы күні Алматыда Ахмет Жұбанов мұрасын зерттеуге арналған мемориалдық мұражай ашылды. 75 жыл бұрын виолончель педагог Қазақстанның халық әртісі Беспаев Жамбыл Күзембайұлы дүниеге келді. Сондай-ақ 22 жыл бұрын дәл осы күні халықаралық хореография қайраткерлері қауымдастығы балеттік бенуа сыйлығын бекітті. 1987 жылы дәл осы күні 2004 жылдан бері халықаралық деңгейде өнер көрсетіп жүрген қазақстандық шаңғышы Полторанин Алексей Юрьевич туылды. Жаңа күн бағдарламасының ұжымы дәл осы күні дүниеге келген барша туған күнелерін құттықтайды. Барлық тілектеріңіз қабыл болғай. Қазір әріптестерімізге сөз сізгін ұсынамыз. Ал біз сіздермен жарты сағаттан соң қайта қауышамыз. Хабар арнасы қосулы болсын ағай. Доброе утро, дорогие телезрители. Спасибо нашим коллегам за отличное начало дня. Да, друзья, доброе утро. Это программа «Жаңа күн». И сегодня у нас 29 апреля, среда. И сегодня с вами в студии я, Асель Садвакасова. И я, Дастен Шакиров. Начинайте утро вместе с нами, друзья. Большинство людей все свободное время проводят лежа на диване или сидя в кресле за компьютером. И только 2-3 раза в неделю посещают спортзал и ждут молниеносного похудения. Естественно, чудо не произойдет, если вы не измените стиль жизни. Пусть это будут пешие прогулки, лестницы вместо лифта. Также нужно постараться ограничить себя в потреблении газированных напитков, жирных сортов мяса, жареной соленой острой пищи. Как можно больше употребляйте полезную свеклу, морковь, сельдерей, капусту и зелень. Ну и, конечно же, друзья, не пренебрегайте утренней разминкой. Ведь лето уже не за горами. Доброе утро всем, кто проснулся, кто только собирается вставать. С вами Гульмира Абельдинова, и мы, как всегда, начинаем наш день со спорта.
тем, как перейти к упражнениям, нужно разомнуть свое тело. Первое упражнение очень простое. Правую ручку ставим на бок, левую ручку помогаем, держим голову, и мы опускаем голову, помогаем, тянем к плечу. Несколько раз, по 4, по 5 раз достаточно. Поехали. И поменяли. Ручки. Следующее упражнение очень тоже простое. Ножки на ширине плеч, ручки опускаем вниз и плечами двигаем 10 раз вперед и 10 раз назад. Поехали. Спинку держим ровно, плечики поднимаем. Не забываем дышать. И то же самое, только в обратную сторону назад. Поднимаем ручку вверх правую, левую ставим на бок и тянемся. Наклоны влево, вправо, вбок. Тянемся за ручкой вбок. Ножки у нас на ширине плеч, спинку держим ровно. Поехали. По 5 наклонов и поменяли положение. Можно еще раз сделать. Ну и теперь для того, чтобы чувствовать себя лучше, ставим ножки на ширине плеч, можно чуть пошире. Ручки перед собой и корпус тела наклоняем вперед. То есть тянемся ручками к полу. Поехали. Кто как может, достаем. Ну, мы разомнули свое тело, теперь можно перейти к упражнению. Итак, первое упражнение на сегодня – это упражнение на мышцы групп спины и поясницы. Обычные скручивания. Ноги ставим на ширине плеч, руки складываем перед собой в замок, можно вот так схватить ручки. То есть мы поворачиваемся на 90 градусов влево-вправо. При этом у нас нижняя часть тела остается статичная, и мы разворачиваемся корпусом тела, то есть мы скручиваемся спиной. Разворачиваемся настолько, сколько возможно. Потянулись немножко. Приходим в исходное положение и делаем то же самое в другую сторону. По 5 раз на каждую сторону будет для начала достаточно. Поехали. Второе упражнение также на группу мышц спины и поясницы. Для этого нам потребуется коврик. Ложимся на спину. Ручки расставляем в разные стороны, прижимаем к земле. Это скручивание. То есть мы поднимаем ноги, поджимаем две ноги к себе. Спину мы не отрываем от земли и ручки. И при этом мы скручиваемся, доставая ножками до земли в одну сторону и в другую. У нас двигается только таз и ноги. При этом спина и ручки у нас остаются статичны. На этом мы закончили сегодняшние наши упражнения. Желаю вам хорошего дня. Друзья, настало время нашей самой вкусной рубрики и, конечно же, самой любимой рубрики «Осели». Да, это, конечно же, завтрак. Давайте посмотрим, что же сегодня наш замечательный повар Талгат нам приготовит. Доброе утро. Доброе утро, друзья. Доброе утро. Доброе утро, Талгат. Ну, расскажите. Сегодня мы приготовим, значит, будут у нас помидоры, креветки, ух ты, лимон, креветки. Авокадо обязательно. То есть будет такая легкая утренняя закуска. Mm-hmm. Помидоры и креветки. Ну, ясно. Такая. Хорошо. С чего мы начинаем? Сейчас мы, значит, будем... У нас помидоры будут выступать в форме лодочки. То есть мы будем их зачистить, внутреннюю часть. И, как всегда, мы это отложим впрок. Конечно. Вот, например, на обед. Да, на соус оно обязательно будет все это использоваться. А, на соус. Наша мякоть, да. Mm-hmm. Вот. И будем начинять авокадо. Паста из авокадо. Угу. И сверху мы попадем жареные креветки. Достен, кстати, когда вот увидел креветки, что они выглядят в сыром виде, именно так очень удивился. И сказал, а это новый сорт креветок, черные креветки. Да, да, да. Это тигровые креветки. На самом деле креветки так и выглядят. Да, это не пропаренный продукт, то есть то, что зачастую в магазинах продается, у нас бывает тут красного вида, то есть они уже пропарены. Они уже опущены были в кипяток? Да, да, они уже обработаны, предварительная обработка. Так же, как вот у нас и каша есть быстрого приготовления, и бывают креветки быстрого приготовления. Но на самом деле это не очень полезно. Ну, конечно, там уже все полезные вещества уже, грубо говоря, убиты уже. Там мы недополучаем того, что, то, что там есть. А здесь мы все, и омега-3, все как бы есть. Ну вот, кстати, еще как выглядит авокадо. Я думаю, это еще не настолько распространенный продукт как бы в наших семьях. Вот так вот. И пахнет он очень, очень хорошо.
Авокадо, он чем хороший, его почему любят вот повара, хозяйки продвинутые. То есть его можно сделать любым вкусом. То есть он сам по себе, текстура его масляная, но безвкусная. Она безвкусная, то есть его можно и в десерт добавлять. Можно сделать его и острым, и сладким, и я бы как бы кисловатым, да, вот... У нас используют любители суши, там используют авокадо. Он, по-моему, сейчас будет кисловатый, точно, да, немного так сегодня? Я, кстати, хотела уточнить вот такой момент. Я так поняла, креветки мы будем жарить. Да, мы пожарим. То есть их предварительно варить не надо, их можно сразу жарить? Нет, нет, конечно, вы сами увидите, убедитесь, что это очень быстро делается. Угу. Я думаю, помидоров жарить наших достаточно, да. А, вот, жарить вот мы будем водочки их на оливковом масле, да? А, мы смешаем оливковое и растительное масло. Все, так, помидоры вот наши водочки готовы, в принципе. Вот, и сейчас мы приступим, будем зачищать авокадо. Угу. Будем делать из него пасту из авокадо. Отлично. Авокадо, смотрите, чтобы всегда он был мягким, мягеньким, да, чтобы спелым. Угу. То есть, если авокадо мягкий, так вот у него косточка. Да, косточка. Она не используется обычно, да? Она нет, она не используется, но эта косточка, она очень хорошо прорастает. И многие как бы делают так, то, что это бывает даже комнатным растением. Конечно, он плодов не даст, но как он растет, да, он очень быстро, будут, очень, да, быстро прорастает. А вот в авокадо никогда не используется именно кожура? Нет, нет, не используется. Нет. Можно для декорации, почему бы нет, но она несъедобна, кожура. Эти структуры такая маслянистая. Да. И с сливочным сыром, с креветками будет очень хорошо сочетаться. Аж не терпится уже попробовать. Да, мне, у меня уже сюда выделяется. Это все будет быстро. Очень хороший запах. Да. Мы, получается, сейчас вот зачистили авокадо. Что-то еще добавим? Авокадо, соль, слегка сбрызнем лимоном на соус. То есть, и чтобы все это авокадо, через, да, чтобы оно не темнело, да. Пробиваем в блендере, да. Это, ну, будет у нас такая начинка. Пока Талгат будет готовить, как это правильно назвать? Пасту из авокадо, да. Пасту из авокадо. Пасту из авокадо. Мы прервемся на утренние советы. Не переключайтесь. Скоро вернемся и узнаем, и увидим, что же из этого получится. Как говорят, новое – хорошо забытое старое. Это напрямую касается вышивки. Традиция украшать одежду разными аппликациями появилась еще в средние века. Тогда это свидетельствовало о богатстве владельца. Своей актуальности вышивка не потеряла и сегодня. И как прежде, ее используют не только в одежде, но и в быту. Вышивка имеет уже давнюю историю. Национальная одежда, она немыслима без использования вышивки, особенно казахская национальная одежда. Это наши шикарнейшие орнаменты, очень красочные, очень яркие, несущие в себе глубокий еще и подтекст. Это была кропотливая, долгая работа. Да, буквально несколько десятилетий назад вышивание занимало целые месяцы, даже годы рукодельницы. А сегодня при появлении новых технологий эта задача намного упростилась. Теперь за несколько считанных минут можно кардинально преобразить ту или иную вещь с помощью компьютерной машинки. Даже самые наши привычные в быту вещи – полотенца, постельное белье, фартуки – станут красивее с использованием вышивки. Компьютерные вышивки подвластны самые сложнейшие разработки. Начиная от банального, допустим, постельного или столового белья и до картин известнейших наших мастеров-художников. Что же, если вы хотите добавить изюминки в свой гардероб, то смело беритесь за вышивку. Она надолго сохранит презентабельный вид и будет радовать вас своими формами. Назерке Садыкова, Ильнур Касиман, Жанакун. Друзья, доброе утро. Программа «Жаня Кун». И мы возвращаемся на кухню. И завтраку. Да, к нашему завтраку. Сегодня у нас закуска из помидорных лодочек с креветками и... Авокадо. Паста из авокадо. Паста из авокадо, да. Так, ну теперь осталось... Раскаляем нашу сковороду, да. Угу. Заметьте, что всегда нужно, чтобы максимум продукта сохранить, чтобы белок не выходил, все нужно делать в раскаленной духовке, на раскаленной сковороде. Ага. То есть это обязательно, да. Угу. Вот зрители наши не видели, вы полили креветки оливковым маслом. Оливковое масло. И посолили. Сок лимона мы сейчас добавим. Слегка. Это будет еще, получается, до того, как мы начнем жарить. Да. И на сухую сковороду, в принципе, здесь уже есть масло у нас. Да. И сейчас будем обжаривать сейчас. Это очень быстро делается. Креветки у нас уже очищены, удалена, то есть их не... Верхняя часть, да, скорлупа. Да. Смотри, кишка. Да, давайте я так, сейчас аккуратно. Все выкладываем равномерным слоем. Да, чтобы они лежали. Сейчас один цвет у нас возьмет колер, то есть там белок сворачивается. Обрати внимание до стен, видишь, какие они становятся розовые?
И никогда не бойтесь, что оно сгорит, прилипнет. Наоборот, вот оно вовремя отойдет. И сейчас мы пару раз промешаем, и будет готово. Я всегда вот так смотрю. То есть они уже двигаются, мы можем переворачивать. Вот оно. Ух ты, вот оно искусство. На самом деле очень легко. Да? Дома вы можете это экспериментировать. Мне кажется, можно выключить. Вот у меня не получается так. Нет, не капать будет. Дома возьмете рис, обычный сырой рис, сухую сковороду, кладете рис и вот тренируйтесь дома. И все, вот мы все так начинали с риса именно. Чтобы продукты школа. Не переводить, да? Ну да, конечно. Можно еще добавить сок лимона. Угу. Заметь, масло минимум. Масла вообще у нас здесь нет практически. А я слышала, что в креветках холестерин. Или иногда все-таки они полезны? Они нужны. Почему? Везде есть холестерин. Но дело в том, что есть полезный, есть неполезный холестерин. То есть в креветках холестерин полезен? Есть в них. И массовая доля жира в нем присутствует, но она настолько полезная для нас. Угу. То есть мы живем в таком регионе, у нас, к сожалению, нет своего моря, где вот плавают креветки. Нам это нужно кушать в любом случае. Надо было всего где-то секунд 40-30, да? Очень быстро. Они вот пока мы сейчас будем начинять наши пасты. Как красиво. Не забывайте никогда про игру цвета, то есть, чтобы это радовало глаз. Да, чтобы это выглядело аппетитно. С утра нужно задать настроение. Приятно сразу. Обязательно. Не торопись. Видите, мы выключили, а мы продолжаем еще работать. Какой-то вкуса. Долгота, зелень нам для украшения. Зелень для декора, прикуску. Как хотите. Зелень нужно и кушать обязательно. Да. Утром, днем и вечером. Берем наши креветки. Вот. Очень красиво. Не экспериментируйте, не лазьте, вот как я вот. Да, потому что можно обжечься. Потому что мы, у нас уже руки загрубели у поваров. И то есть мы уже привыкшие к этому делу. Поэтому иногда даже дома, даже когда вот нужно посолить бульон, чтобы промешать, я иногда рукой вот. У меня многие удивляются, как так? Я думаю, ну, не знаю, я как-то привык. Ну, чтобы соль в кипящей воде растворилась побыстрее. Вот как-то так. Ага. Невероятно красиво, красота. Быстро. И я чувствую, что это очень вкусно. Пожалуйста, угощайтесь. До стен. Вот салфетки. Давай, ты первый. Пробуй. Экспериментатор-дегустатор. Да. И расскажешь о своих ощущениях. Держи. Я думаю, нам завидуют сейчас все телезрители. Самое главное, это доступно для всех. Это очень легко. Ингредиенты абсолютно простые, несложные. Приятного аппетита, друзья. Спасибо. Невероятный вкус. Талгат, спасибо за такой оригинальный и вкусный, самое главное, быстрый рецепт. Мы желаем нашим телезрителям вкусного завтрака, полезного, самое главное, ведь скоро лето. Ну, а нам пора работать, Асель. Да. Всем друзья. Отличного дня. Доброе да, утро. Оставайтесь с нами. Жизнь этих маленьких детей бьет ключом. Некоторые из них еще даже не переступили порог школы, но уже смогли завоевать признание зрителей. Взять, к примеру, дочь Паян Исентаева Аяру Бахытбек. Ее по праву можно назвать ребенком Индиго. Любимица публики не только в совершенстве владеет тремя языками, но и показывает значительные успехи в кондитерском деле. К слову, ее рецептами пользуются многие наши мамочки. Судя по выставленным фотографиям в Инстаграме, Аяру ежедневно радует домочадцев вкусными яствами. А ее мама пишет, что в отличие от других девочек, младшая дочь постоянно просит купить разные формочки для выпечек, пищевые красители и миндальные лепестки. Софи Манасян в свои 7 лет смогла завоевать титул «Мисс Вселенная». Маленькая модница с 2 лет занимается танцами, вокалом и акробатикой. Также посещает уроки дефиле, чтобы блистать на сцене. И это у нее, надо признать, отлично получается. Яркое тому подтверждение – количество подписчиков 7-летней красавицы в Инстаграме. Не отстает от Софи и 3-летний алматинец Илья Саятулла. Своим исполнением танцев он все больше и больше покоряет просторы всемирной паутины. Несмотря на свой юный возраст, артист успел выступить в дуэте со звездами первой величины Казахстана. Также на его страничке можно увидеть снимки со многими известными личностями. Будьте всегда с нами и следите за звездными новостями.
Достен, ты любишь мультфильмы? Знаешь, Асель, честно говоря, в детстве я очень-очень сильно любил мультики. Ну и сейчас, в принципе, иногда хочется вернуться в детство и посмотреть свои мультфильмы детства, такие как «Аладдин». А, ну вот ты ответил на мой следующий вопрос. Да. Какие у тебя любимые мультфильмы? Ага. Ну, сейчас, конечно же, я жду с нетерпением новый анимационный фильм «Тагдыр», который по заказу Министерства культуры снимает «Казахфильм». Этот мультфильм посвящен нашим героям, прославившимся в годы Великой Отечественной войны. Бауржану Мамышулы, Алие Молдагулова и Маншук Маметовой. На экраны казахстанских телеканалов «Тагдыр» выйдет 9 мая. О других новостях из культурной жизни Казахстана в нашей следующей рубрике «Афиша». Сегодня в Государственном театре оперы и балета «Астана Опера» состоится концерт из цикла «В кругу друзей» от классики до джаза. Сегодня в Алматы во Дворце Республики состоится концерт Ани Лорак. Завтра в Алматы в 18:30 в Камерном зале «Филармония» состоится вечер романса. Выступает заслуженный деятель Казахстана Тимур Урманчеев. 30 апреля в Алматы театр «Артишок» представляет на сцене социально-комедийную драму с элементами абсурда по пьесе американского драматурга Эдварда Олби «Что случилось в зоопарке». 13 мая в Алматы в Казахской государственной филармонии имени Джамбыла состоится концерт «Nuts from London». Завтра в Алматы на сцене казах-концерта пройдет вечер русского романса «Гори, гори, моя звезда» в исполнении звезд мировой оперы братьев Рафаэля и Джалила Гизатуллиных. Пятнадцатого мая в Алматы во Дворце Республики состоится концерт группы «Любэ». Двадцать четвертого мая в Алматы в Государственном академическом театре оперы и балета имени Абая пройдет премьера балета «Спящая красавица». Мы смотрели очередной сюжет наших утренних корреспондентов. К нам присоединился эксперт Юля. Юля, вы эксперт по хендмейду, так можно сказать, да, правильно? Юля, что мы будем делать сегодня? Так, сегодня мы будем изготавливать основу для либо вот такого кулона, либо украшения блокнота вот в таком стиле. Вот мне всегда было интересно, да, как вот можно в домашних условиях сделать, получается, ну это же как медальон, да? Ну, вроде как, да. Я думала, для этого нужна какая-то специальная основа. На самом деле специального ничего не нужно, все в широком доступе, в любом магазине, и, как говорится, приложив немножечко души и таланта, можно получить вот такую интересную вещь. Ну, давайте начнем. Так, да, прежде всего начинаем мы, конечно же, с основы. Я для основы люблю фетр. Сейчас я уже к основе прикрепила. Использовала, вы, получается, приклеили? Ниточку и клей. А, надежнее. Угу. Ну, как бы. Абсолютную имитацию мы никогда не делаем, потому что ручная работа – это все-таки эксклюзив. Это эксклюзив, да, да. Поэтому сейчас мы сделаем, ну, что-то новое. Для, как я уже говорила, работы использую бирюзу крупную, 28-миллиметровую бусину и мелкие 4-миллиметровые бусинки из прессованной бирюзы. Угу. Удобнее всего работать лавсановыми нитями. Потому что они и прочнее, и... И не путаются. И не путаются. Путаются. А, тоже путаются, да. Но прочнее хотя бы. Но получше скользят. То есть можно в самые тоненькие отверстия их протянуть. Получается, пришиваем ниточки бирюзы к основе, бусинки бирюзы к основе, вот, вокруг всей большой бусины. Удобнее делать по три и возвращаться иголочкой назад, чтобы... То есть два раза прошивать. Два раза прошивать, чтобы прочнее держалось. Ну, вот, получается, ваши серьги, ваше колье, это тоже ваше... Все свое. Ну, вот я вижу, что вы делаете не просто даже украшения, а именно, ну, в смысле, которые вот одевают девушки, женщины, а им вы еще можете украшать какие-то детали, да, блокноты. Сумки, блокноты, кошельки, все, что, как говорится, можно держать. Смотрите, в руках, какая можно украсить. Красота. На самом деле, это действительно эксклюзив. Да. Такое и подарить можно, и самой сделать носить. Сделать собственными руками и подарить. Да, вообще вот этот вот браслет классно. Мне подходит очень, по-моему, под моё платье.
Да, вы его сделали за 2 часа? Ну, приблизительно, да, потому что там объем работы на самом деле не очень большой. Угу. А сюда вы потратили 2 недели, получается. Так он еще не закончит. А здесь вы, например, нашивали на коже. То есть я работаю точно так же на фетре, а обратную сторону обрабатываю кожей, чтобы все кожа или замша, приятнее в ношении, то есть к телу прилегает поприятнее. Да, согласна. Более мягче. Да. У вас тут такие инструменты интересные. Я извиняюсь, Юль, а мне просто вот интересно, себестоимость такого браслета? Вот не считая, естественно, ваш труд. Конкретно данные я бы в себестоимость оценивать не стала, потому что там только лишь имитация, а из дорогого бисер японский. Вот если Ну вот хорошо, давайте мы вот возьмем. Да, вот, это вот здесь натуральных камней и коралл, и жадеит, и гематит, и бирюза. То есть, ну, естественно, как говорится. Ну, вот себестоимость. Мне просто интересно, сколько. Василь хочет купить. Нет, мне интересно. Я себестоимости не отдаю. Естественно, вы же включаете свой труд. Мне просто интересно. Чтобы люди, как бы, ну, чтобы наши телезрители понимали, в какую сумму они могут, например, сами дома сделать вот такую красоту. Ну, оценить это довольно сложно. Гипотетически в пределах 2000 один конкретно взятый браслет, это вот, ну, допустим, вот 2000 тенге. Приблизительно. Все понятно. При условии, что вы не купите ровно 3 бусинки, потому что бусинки, допустим, продаются только... Ну да, они продаются большими партиями, вот как мы видим у вас. Да. То есть, если найдете где-нибудь розницу, то, наверное, будет... Подороже. Подороже, да. Ну вот про бисер тоже хочется сказать отдельно. Лучше все-таки японские или чешские, причем даже японские иногда получше, потому что калиброванный бисер. А что значит калиброванный? Они все одинаковые. Вот если посмотреть, бусинки все примерно одинакового размера. Более распространенный китайский бисер, он разный. И на работу уходит дольше времени, потому что его приходится вручную калибровать. И если честно, он не всегда прочный, как мне кажется. Как вам кажется, правильно. И краска с него тоже... Быстро сходит. Так, все. Мы пришили. Угу. Спешу, поэтому, может быть, не очень аккуратно. Вот. Получилась вот такая вот основа. Дальше... Дальше можно все что угодно. Да, на усмотрение. Можно обшить вот так бисером. Сделать. Совершенно можно верно. Вот так сделать. Смотря на фантазию. Можно, да. можно и вот так сделать. Так как угодно, собственно. На самом деле, действительно, на фантазию. Спасибо вам, Юль, большое за, на самом деле, очень ценные советы. Да, спасибо огромное вам. Мы к вам вернемся совсем скоро, а пока прервемся, опять же, на видеоматериалы наших корреспондентов. В рамках государственной программы индустриализации в Казахстане был создан первый лифтостроительный завод. Сразу после открытия предприятие начало получать большое количество заказов, ведь подобная компания чуть ли не единственная профильная организация в стране, способная на должном уровне производить сборку, сервисное обслуживание и ремонт лифтов. Уже к 2016 году завод планирует выйти на экспорт, благо качество выпускаемой продукции позволяет конкурировать на международном рынке. Все это стало возможным благодаря государственному финансированию и современному оборудованию. К тому же, ведущие китайские инженеры помогали сотрудникам предприятия в настройке и освоении техники. До 2016 года планируется увеличить долю казахстанского содержания на 60%. Также к тому времени прогнозируется и рост числа кадров с 20 до 100 человек, а количество произведенной продукции достигнет отметки в 300 единиц. Спектр выпускаемых лифтов достаточно широк. Это и пассажирские, и грузовые, медицинские и скоростные подъемники самого разного дизайна. Они рассчитаны на грузы от 400 кг до 5 тонн и на любую высоту здания. Цены на такие аппараты колеблются от 4,5 до 6 миллионов тенге. В общей сложности в предприятие вложено порядка 4 миллионов долларов. На его запуск понадобилось 2,5 года. Как оздоровить организм при помощи обычных продуктов? Этим вопросом сейчас задаются многие. Например, свежие или замороженные ягоды содержат значительное количество витамина С. Он не только помогает защитить организм от болезней, но и поддерживает жизненный тонус на высоком уровне. Регулярно употребляя овсяную кашу, вы зарядитесь такой энергией, которая не сгорает в один момент, а подпитывает силы в течение длительного времени. И происходит это благодаря длинным сложным углеводам, которые плавают.
плавно повышают уровень сахара в крови. Утомляемость, вялость, бессонница, апатия могут быть признаками дефицита магния. И его вам поможет восполнить цельнозерновой хлеб из пшеницы и риса, в котором содержится высокое количество магния. Кстати, этот минерал содержится и в бобовых, листовых овощах, орехах и семечках. Друзья, если вы хотите быть здоровыми, питайтесь правильно. Именно об этом наш следующий сюжет. Не секрет, что порой мамам бывает сложно уговорить малыша съесть хотя бы кусочек фрукта или овоща. Особенно того, который жутко полезен, но на взгляд ребенка совершенно невкусен. Выход есть. Давайте попробуем заинтересовать деточку необычной подачей. Итак, сегодня приготовим забавного фруктового ежика и воздушный ягодный десерт. Для этого нам понадобятся груши, виноград, люква, черника, маслины, гвоздика и сливки. Для начала срезаем у груши бок, чтобы она плотно стояла на блюде. Аккуратно удаляем хвостик и делаем надрез. Затем очищаем часть груши с места надреза и до места, где был хвостик, от кожуры. Вот и готово тельце нашего ежика. Теперь при помощи срезанной маслины делаем ему носик, а затем и глазки из гвоздики. После этого насаживаем виноград на зубочистки и вставляем их в неочищенную часть груши. Вуаля, наш вкусный и полезный ежик из фруктов готов! Переходим к ягодному десерту. Взбиваем в блендере кондитерские сливки. Кстати, эти сливки, в отличие от обычных, не требуют добавления сахара. В стакан выкладываем виноград, клюкву и чернику. С помощью кондитерского мешка покрываем ягоды взбитыми сливками. Сверху выкладываем еще один слой ягод, затем снова сливки. Вот и все. Приготовление такого десерта займет не больше 15 минут, а сладкий вкус и яркий вид лакомства наверняка порадуют вашего малыша. Питайтесь правильно и будьте здоровы! Я танцевать хочу, я танцевать хочу. Асель, ты хочешь танцевать, потому что сегодня по всему миру отмечается Международный день танца? Совершенно верно. По решению ЮНЕСКО в 1982 году этот праздник учредили в честь дня рождения французского балетмейстера Жана Жоржа Новера, который вошел в историю как отец современного балета. По замыслу учредителей, главная идея данного праздника – объединение всех направлений танца как единой формы искусства. День танца объединяет людей во имя дружбы и мира, позволяя им говорить на одном языке, языке танца. Сегодня весь танцующий мир будет отмечать свой профессиональный праздник. Ну а сейчас о других памятных датах наша следующая рубрика. Ну а после встречайте наших коллег. Мы увидимся с вами ровно через полчаса. Не переключайтесь. Четыре года назад, именно в этот день, фильм режиссера Ардака Амиркулова «Прощай, Гульсаре» по мотивам повести Чингиза Айтматова награжден специальным призом жюри Первого международного иранского кинофестиваля. 75 лет назад, именно в этот день, в Казахском государственном академическом театре драмы состоялась премьера пьесы Габита Мусрепова «Козы-Курпеш. Баян слов». 9 лет назад, именно в этот день, в Алматы открылся мемориальный музей Ахмета Жубанова. Открытие музея было приурочено к столетию выдающегося деятеля музыкальной культуры Казахстана. В 1936 году, 29 апреля, вышел в свет первый номер газеты «Вечерняя Алматы». В 2012 году, именно в этот день, в Токио посольство Республики Казахстан организовало специальный концерт молодых музыкантов Казахской национальной академии искусств имени Жургенова, приуроченный к 20-летию установления дипломатических отношений между Казахстаном и Японией. 27 лет назад, в 1987 году, родился полторанин Алексей Юрьевич, казахстанский лыжник, выступающий на международном уровне с 2004 года. Әлемді талантымен тәнтеткен жануарлар аз емес. Жануарлар дедіңіз бе, аға? Иә, жануарлар. Нью-Мексико штатының Альбукерке қаласында Боди деп аталатын ешкі сурет салады екен. Қалай сонда? Осылай кәдімгідей ешкі қылғаламды аузына алып, түрлі түсті бояулармен кенепке сурет салады. Бір қызығы, Бодидің әрбір суретінің құны
40 доллар екен. Міне қызық. Ания, бұл жануарлар әлеміндегі бірінші жағдай емес. Бұған дейін Таиландта гүлі бар құмыра салатын пілдер танымал болды. Дельфиндер мен жылқы және иттер де сүйретшілік өнерімен елді таңғалдырған болды. Естімеген елде көп деген осы шығараға. Оның рас, Ания. Жә, әйгілі сүйретші жануарлармен таныс болдық. Енді келесі бейне сюжетке кезек берейік. Махаббат – бұл әлемді өзіне бағындыратын ұлы күш. Адамды ақылға сиғысыз әрекетке апаратын құдірет иесі кейіпкеріміз. Танымал тележүргізуші Салтанат Қалиеваның да басынан өткен. Балаларының әкесін сүйікті жары. Бүгінде отандық арналардың бірін басқарып отырған білікті журналист Бағдат Қожахметовті ең алғаш көрген сәтін еске алғанда еріксіз күліп жіберді. Ол емтиханға кешігіп келді. Біз оны бірден таңдық, ол кезде танымал дикторлардың бірі болды. Бағдат Қожахметов деген дүркіреген кәдімінде аты таныдық. Тұрды да жаңағындай аудитория қарап, менің көзіме қадылды. Ол кезде ол айтады, кейін айтып жатырға, ішімен ойладым, мына кісім менің әйелім болады. Мен мына кісім емес, нағыз менің әйелім болады деп. Бірден ғашық болдым. Арман қуып, әсем Алматыға келген ауылдың қара қызы үлкен көзілдірігін алып, көзі бақырайған күйі жігітке таңырқап қадалған. Ал қыз атаулының арманы. Жігіттің сұлтаны Бағдат Мырза қулыққа салып, аңғал мінез, періште көңіл арумен танысудың ерекше жолын таңдайды. Разымен, Сұлтанат, мен сенімен танысайыншы, жақынырақ дейді. Таңғалды, менің атымды қайдан білесің деген. Тұратыр, мен саған қазір айтып беремін, сен Салтанат Қалиева жасың. 18-де Арқалық қаласы Горняков көшесіндегі нөмірін бәрін айтып бер ғой, тіпті қолыңды берші дейді, сасқанынан қолын бер, мен экстрасенспін дейді. Сен менің әйелім боласың дейді. Мен соған сеніп кәдімгідей. Міне осындай таныстық арты үлкен махаббатқа ұласады, тіпті Бағдат Мырза Салтанатты өз шаңырағына келін ету үшін біраз ерлік көрсетуіне тура келген. Бағдат маған 93 жылы сол ғашық болғанынан бәрін тастап, Арқалық қаласына келіп, тізесін бүгіп, алдыма тұрып, маған тұрмысқа шық, я болмаса мен осында қалам деп. Бүгінде 5 баланың анасы бір жастықта 9 қанбас ажырамас үшін өмірдің ыстығы мен суығына, ашысы мен тұшысына, қуанышы мен қайғысына тек қол ұстасып төзу керек дейді. Ал шынайы махаббат адамды барлығына да үйретеді. Менің ойымша махаббат деген нәрсе ол ешқашан өшпейді. Өйткені мен әке шешем де, ата енем де әлі де кеше үйленген кісілер сияқты кейде енді ашылып қалады ғой, көріп тұрамыз жаңағы бір біріне деген түсініспеншілік, бір біріне деген қолдаулары, бір біріне қараған бір қылықтары енді бәрі байқалады да сол тәрбиемен беріледі екен жалпы балаға. Ал өмірдің мәні махаббаттың төресі. Менің ойымша бұл дүниеде ең үлкен жетістігі де үлкен деген бір өмірлік сабағы да, мағынасы да бұл өмірге келген мақсаты ана болу. Қазына Әбдіғаппар, Шынар Мәдиева, Елнұр Хасиман арнайы Жаңа күн үшін. Әния, кино әлеміндегі жаңалықтармен бөліссек. Бөлсек-бөлсек, атақты режиссер Стивен Спилберг қолға алған «Яма» немесе «Үлкен мейірімді» алып жобасын Уолт Дисней студиясы қаржыландыратын болды. Бұл Спилбергтің режиссерлік карьерасындағы аталған кинокомпаниямен алғашқы әріптестігі. Жоба британ жазушысы Роальд Дальдың атты шығармасына негізделеді. 1982 жылы жарық көрген кітапта Сафи есімді қыз бен балаларға әдемі түс сыйлайтын мейірімді алып туралы баяндалады. Олар балаларды жейтін басқа зұлым алыптарға қарсы тұрады. Фильмдегі негізгі рөлдерді Ребекка Холл, Марк Райленс, Джемми Клеймент, Билл Хейдер, Пенелопа Уилтон тағы басқа актерлер сомдайды. Ал енді кино әлеміндегі өзге де жаңалықтармен танысып алайық. Назарларыңыз бізде болсын. Күткен күлше қызатта кинокартинаның тұсау кесері Мәскеуде өтті. Лили Джеймс күлше қыздың рөлін сомдаймын деп, қалың көпшілікті тіпті өз отбасын таңғалдырды. Себебі ол өзінің мінезіне сай емес керегар образды сомдап шықты. Фильмде көркем мінезді, жайдарлы, жүзі жарқын Лилиді көресіз де тамсанасыз.
Я сын түзелмей, мін түзелмейді. Лили актерлік шеберлігін шындап қана қоймай, мінезінде өзгерткендей. Фильмнің режиссері Кеннет Бран, менің күлше қызыма Ханзаданың да керек жоқ, өйткені ол өмірдің қиындығына қарамастан, бақытты болуға әрдайым ұмтылады деп мақтана айтты. Ал Ричард Мэдден Ханзада рөлін сомдағанына дән риза. Өйткені мұрагерлердің ойыны атты фильмде ол 5 жыл бойы бір костюммен жүріпті. Оған қарағанда күлше қызды түсіру барысында Ричард киімнің бірнеше түрін ауыстырған. Будапешт қонағы атты фильм үздік сценарий үшін лауреат атанды. Естеріңізге сала кетейік, аталмыш фильм 2014 жылы ең үздік фильмдер қатарынан көрінген болатын. Енді міне, екінші сыйлықта Америкада өткен гильдия сценаристер премиясында қанжығасына байлады. Құттықтаймыз! Бүгінге осы, жаңа күндеріңіз сәтті өтсін! Эфирде жаңа күн бағдарламасы. Қызықты бағдарлама аптаның 5 күнде әр таң сайын сіздерге қызықты жаңалықтар, ақпараттар сыйлайды. Соңғы жаңалықтар, сіз естімеген деректер. Жұлдыздардың жан сыры, пайдалы кеңестер. Студия қонақтары мен әртістердің құпиясы. Осының барлығын жаңа күннен көре аласыздар. Күн сайын таңғы сағат 8-де хабар арнасын қосып, жаңа күн бағдарламасын көруді ұмытпаңыздар. Ал дәл қазір IT әлеміндегі соңғы жаңалықтарға құлақ түрейік. Ұялы телефон. Алақандай құралсыз бүгінгі таңда адам өмірін елестету мүмкін емес. Әуезі ән де, ойын да, күлкі де барлығы осы жерде. Десек те бүгінгі әңгіме ұялы телефон жайлы емес. Ондағы фото өңдеу бағдарламасы туралы болмақ. Layout. Бұл фото өңдеу құрылғысын Instagram компаниясы ашқан болатын. Жеңіл қолданылатын аталмыш фотоколлажда 9 бірдей суретті бір ұяшыққа сыйғызуға болады. Және де әрбір суретті өзіңізге ыңғайластырып, оңға, не солға, немесе көлемін өзгертуге мүмкіндік бар. Ал егер сіз суретіңіз қанық түспен боялғанын қаласаңыз, онда Prime фото өңдеу редакторын пайдаланыңыз. Ұялы телефонның бетіне ғарыш суреттерін салуды жөн санасаңыз, онда vlpaper.com сайтына кіріп көріңізге болады. Бұл жерде сан мыңдаған ғарыш суреттері бар. Айтпақша телефоныңызда керек емес суреттер көбейіп кетсе, онда Gallery Doctor бағдарламасын жүктегеніңіз жөн. Өйткені ол қажетсіз немесе сәтсіз фотоларды ағыстырып отырады. Әрине, тек сіздің иә немесе жоқ деген жауабыңыздан кейін ғана жоюға кіріседі. Бүгінгі кеңесіміз кәдеңізге жарар деп сенеміз. Ескеретін жағдай, айтылған бағдарламалардың барлығы тегін. Токиодағы Митсукоши сауда орталығында сатушы роботтар жұмыс істейтін болады. Робот кеңес беруші Айко Чихира деген атауға ие болды. Роботты жасаушылар оның техникалық мүмкіндіктері емес, адамға ұқсастығына ерекше мән берген екен әлі. Айко көзін ашып, жұмып, ернін қимылдатып сөйлей алады. Сатушы робот адамдармен тек жапон тілінде сөйлеседі. Айко адамдардың сұрағына жауап бере алмайды, алайда сауда орталығы туралы толық айтып бере алады. Чихира бірнеше халықаралық көрмеге қатысқан. Дегенмен сатушы ретінде тұңғыш рет елге таныстырылады. Айта кету керек, Жапонияның кей қоғамдық орындарында адамдармен қарым-қатынас орнатып, жылы шырай танытып сөйлесетін роботтар баршылық екен. Кім біледі, бәлкім санаулы жылдардан соң біздің еліміздегі қызмет көрсету орталықтарында да арнайы роботтар пайда болатын шығар. Иә, ол күнде алыс емес, ал әзірге инновация әлеміндегі жаңалықтармен таныс боламыз. Хабар арнасы қосулы болсын. Отандық кәсіпорындарды қаржыландыру мақсатында құрылған бизнестің жол картасы 2020 индустрияландыру бағдарламасы аясында жүзеге асырылған болатын. Аталмыш бағдарлама өз жұмысын бастағалы бері 70 миллиард теңгенің көлеміндегі 400-ден астам жоба мақұлданды. Қаржылық қолдаудан бөлек мемлекет кәсіпкерлерге кеңес беру қызмет түрін ұсынып отыр. Демек, кез келген шағын және орта бизнестің өкілдері заңгер, есепші, маркетолог мамандарынан тегін ақыл кеңес алуға мүмкіндік жасалуда.
Ал скерлік байланс деп аталатын бағдарлама шеңберінде тек Қазақстан Республикасының аймағынан емес, шет мемлекеттерінің кәсіпкерлерімен серіктестік байланс орнатып, тәжірибе алмасу және заманауи технологияларды меңгеруге үлкен жағдай жасалып отыр. Өз кезегінде шағын және орта бизнестің топ-менеджментін дайындау бағдарламасы бизнестің ұтымды әдістерін игеруге, мамандардың кәсіби біліктілігін және компанияның бәсекеге қабілеттілігін арттыруға көмектеседі. Оқыту, үйрету шаралары тегін жүргізіледі. Бизнес-кеңесші бағдарламасы жеке кәсіпті қалай бастау керектігі немесе кәсіпорынды нарықты қатынастарға сай етіп, тиімді дамыту жүйесін үйретеді. Аталған салаларды игеру барысында сіз қосымша маркетинг, адами ресурстарды басқару жүйесі, заң негіздері мен қаржы саласы бойынша да білім алуға болады. Дәрісті кәсіби лекторлар оқиды. Бағдарламаға Қазақстан Республикасының барлық кәсіпкерлері қатыса алады. Ал үлкен мырзалар бағдарламасы басқару өндіріс саласы халықаралық компанияларда жұмыс істеген зейнет жасындағы аға буын өкілдерін бизнес жоспарларды бірге құруға шақыру. Ал келесі кейіпкеріміздің киім кию үлгісі қандай екен, оны қазір бізге журналист Бақыт Есіполова айтып берсін. Бақыт, қайырлы таң, әдеттегідей қош келдіңіз. Бүгін қандай жаңалықпен бөлісесіз? Жұлдызды стайл айдары әдеттегідей әлемдік жұлдыздардың киім кию стилі туралы қызықты ақпаратпен бөліседі. Бүгінде мен сіздермен және біздің көрермендерімізбен осындай атақты жұлдыздардың бірі Николь Шерзингердің киім кию үлгісі туралы айтпақпын. Жалпы, Ания, осы Никольдің киім кию стиліне еліктеп, соны үлгі тұтып жататын қыздар көп, солай емес пе? Мүмкін, мүмкін, бірақ мен олардың қатарында емеспін. Жақсы. Негізі америкалық әнші, актриса әрі модель Николь Шерзингер бұрынғы Pussycat Dolls тобының солисті ретінде танымал. Әнші әрдайым жарқын болып көрінуге бар күш жігерін салады. Осылайша өз сұлулығын барынша көрсете біледі. Сол себепті де оның жанкүйерлері оны ұнатады, үлгі тұтады және оған ұқсағылары да келеді. Ал Никольдің айтуынша, өзінің сәнді образын қалыптастыру үшін оған рок-н-ролл мен глэм-рок шап береді екен. Мысалы, ол әдемі шілтерлі көйлек киетін болса, сыртынан міндетті түрде былғары күртеше киіп, немесе етік киеді. Сондай-ақ, ол көзге бірден түсетін өте әдемі көйлектер таңдайды. Бақыт, менің білуімше, Николь Шерзингер көбінесе қара түсті киімдерді таңдайды. Неліктен деген ой бірден келеді? Негізі, әне, сұрағының жаны бар. Ол Николь көбінесе қара түсті киімдерді ұнатады. Оның себебі, ол негізі бидай өңді түсімен қоңыр түсті көздері қара киімдермен керемет үйлесім табады деп ойлайды негізі өзі әнші. Сондықтан да оның кез келген талғамы жоғары деңгейде. Сонда күнде киіп жүре бере ме қара киімді? Күнделікті өңдеді? Жоқ, күнделікті емес, бірақ басым бөлігі, мысалы, гардеробында киімдерінің басым бөлігі қара түсті болады. Және сахнаға киіп шығатын киімдерінің басым бөлігі менің ойымша, менің көргенім бойынша, мысалы. Қайдан білейін мен? Бидай өңді түсті қыздар, сіздерге осындай кеңес біздің сарапшыдан. Бақыт, ал енді Николь күнделікті өмірде қандай киімдерді таңдайды? Негізі Никольдің киім киюі оның көңіл күйіне байланысты. Олай деуіміздің себебі, күнделікті өмірде бірде аяғына биік өкше киіп, ашық түсті көйлекпен жүрсе, енді бірде спорттық стилде сұр қара түстермен көреміз оны. Ал кей кездері тіпті бір-біріне үйлеспейтін киімдер киеді. Мысалы, спорттық костюмдермен жеңіл аяқ киінгеді екен. Мұнысына қарап, жұлдыздың сәнге қатысты сынды қабылдауға қорықпайтынын, сондай-ақ түрлі тәжірибе жасағанды жаны сүйетінін байқаймыз. Ал кейде жалғыздықта болып, өзіне басқалардың көп назар аудармағанын қалаған кезде, қара көзілдірікпен жанарын тасалап, түрлі бас киімдер киіп жүретіні бар. Десек те, папарацияға іліккен суреттерінде қолын көтеріп, ойнақылық танытып жатқанында байқаймыз. Бақыт, сөзіңізді бөліп кетейін, сіз бейне Николь Шерзингердің өзінен сұхбат алған сияқтысыз. Жалғастыра беріңіз. Рахмет. Ерекше айта кететін жайт, Николь сөмке, аяқ киім, мойын орағыш сияқты аксессуарларын аңдардың сурет салынғанынан таңдайды екен ең бастысы. Сондай-ақ қара түсті ерекше ұнатады, жаңа жоғарыда айтып кеткеніміздей, және тізесінен асатын түрлі етіктер киеді, және көзілдірік таңдағанда ерекше талғаммен таңдай біледі екен. Міне, бүгінге айтарым осы, әр апта сайын жұлдыздардың киім кию стилі жайлы сыр шертетін жұлдызды стайл айдарын жіберіп алмаңыз. Келесі аптада жүздескенше. Бақыт, сізге үлкен рахмет. Дәл қазір Николь Шерзингерді сүйіп тыңдайтын көрермендеріміз көп мағлұмат алды деген ойдамын. Біз бағдарламаны ары қарай жалғастырамыз.
Арман аға, сіз білесіз бе, адамзат кәдімгі шегені 5000 жылдан бері қолданып келе жатыр екен. Дұрыс айтасың, Ания. Осылайша Месопотамиядағы ежелгі Ур қаласында біздің заманымызға дейінгі 3000 жылдары жапырақтан жасалған бұйымдар үшін қолданылған екен. Алғашқы шегелерді өсімдіктердің тікенегінен, ағаштан, тіпті балықтың сүйегінен де жасаған. 16 ғасырға дейін шегелер қолдан жасалды. Шеберлер темір шыбықтарды балқытып, созып, бір шетін үшкірлеп, екінші бөлігін майыстырған көрінеді. Шегелерді жасау ол кезде тым қиынға соққан екен. Сол үшін де 1741 жылы Англияда шеге жасау ісіне 60000 жұмысшы жұмылдырылды. Шеге жасайтын алғашқы құрылғыны 18 ғасырдың соңында америкалық азамат Изекел Рид ойлап тапқан. 1851 жылы Адольф Браун сым шегелерді жасайтын құрылғыны ойлап тапты. Сол кезден бастап шеге жасау ісі біраз жеңілденген екен. Иә, қарапайым ғана шегенің тарихы міне осындай. Өзге де қызықты жаңалықтарды сіз білесіз бе айдарынан білейік. Сіз білесіз бе, Еуропада қызанақ ұзақ жылдар бойы аса улы саналған. Испандықтар мен португалдықтар қызанақты Америкадан 16 ғасырда келді. Ойлы жапырақтары мен қанық түсті жемісі бар өсімдікті көбінесе әлдебір ғимаратты немесе бөлмені сәндеу үшін қолданған. Қызанақты улы деп санаудың тағы бір себебі бар. Көкөністің отаны Мексикада аборигендер оны жеуге жарамсыз деп тапқан. Қызанаққа ұқсас өсімдік итшеде аса улы болған. Бұл да көкөністі улы деп есептеудің бір себебі. Өсімдік Еуропа елдеріне кең таралды. Қызанақты терезе маңына, оранжереяларда, тіпті аллеяларда өсіретін болды. Ал қызанақтың дәмін татып көрген бағбандар бұл көкөніс адамның жүрегін айнытады деген тұжырым жасаған. Испанияда қызанақты 17 ғасырда тағамға қосып жейтін болған. Тағы бір қызықты дерек. Қызанақ сөзі итальян тілінен шыққан. Помодоро сөзі алтын алма деген мағынаға ие болған. Әрине, қызанақ алтын түсті емес, қызыл. Алайда оны алтын түсті деп атаудың себебі де бар. Өйткені Италияда сол кездерде жемісі сары түсті қызанақтар, яғни алтын түсті көкөністер көп болған. Бүгін халықаралық би күні. Иә, бұл мереке ЮНЕСКО-ның шешімі бойынша 20 ғасырдың 82 жылынан бері тойланып келеді екен дүние жүзінде. Дәл осы күні арманаға 1727 жылы француз балетмейстері Жан-Жоржа Навера дүниеге келген. Мереке осы күнге орайластырылған. Жан-Жорж Навер заманауи балеттің атасы атанған ұлы балетмейстер. Жыл сайын 29 сәуірде кәсіби бишілер төл мерекесін атап өтеді. Мереке бидің барлық бағыттарын арналған. Сол себепті де бұл күні әлемнің түкпір-түкпірінде би фестивальдері ұйымдастырылып, әрі мәдени шаралар өткізіледі. Ал біздің студиямызда біз бір биді тамашылаймыз ба, жоқ па, Ания? Міндетті түрде арманаға тамашылаймыз. Дәл қазір біздің студияға Айзада Сейтжанова келіп тұр. Тамаша биші қызымыз. Айзада, костюміңізге қарағанда бүгін татар биін тамашалаймыз ғой деймін, иә? Иә, қайырлы таң. Бүгін мен татар биімен келіп тұрмын сіздердің алдарыңызда. Енді татар биі жайлы айтып кетсем, татар биі өте тез орындалатын би, қимылдары өте майда, көбінесе аяқпен орындалады. Және соны сіздердің алдарыңызда паш етіп көрсетіп жүрсем. Бәрекелді, осындай шашуды қабыл алыңыздар.
Белбилик айдарында осындай көңілді татар бейін орындап берген үшін айызада сізге үлкен-үлкен рахмет. Құрметті көрермендер, бағдарламаны арғырай жалғастырамыз. Қайырлы таң, менің есімім Айнагүл. Бүгін сіздерге күнделікті макияж үлгісін қалай дұрыс боянуды көрсететін боламын. Мен Оксананың бетіне арнайы тонал кремін жақтым. Ал енді жақ сүйектер мен мұрын қырын шығару үшін айқындағышты қолданамыз. Айқындағышты қыл қаламмен емес, саусақтың ұшымен жаққан ыңғайлы. Бетке онтақталған оппа жаққан дұрыс, ол теріні тегіс етіп көрсетеді. Енді қасты бояуға кірсейік. Оған қарандаш пен арнайы бояу қажет. Қастың түсін шаштың реңіне байланыстыра отырып таңдаймыз. Қарапайым бояу үлгісіне біз күлгін түстес бояуларды таңдаймыз. Көздің қабағына қара түспен сызық жүргізіп, кірпікті сүргімен бояймыз. Ең соңында ерінге қызғыл түстес бояу жағамыз. Бүгінгі менің жасаған мейкапым сіздердің көңілдеріңізден шықты деген сенімдемін. Келесі жүздескенше сау болыңыздар. Ауру қалса да әдет қалмайды дейді қазақ. Әрбір адам әдетке айналдыруға тиіс бірнеше қағида бар. Иә, ең алдымен тәңірден тіс жуған кезде тілді де шөткімен жуған абзал екен. Бұл тістің түрлі дертке шалдығының алдын алады. Әрдайым суға лимон қосып шығуды ұмытпаңыздар. Су тіршілік нәрі. Егер тәтті немесе ащы тағам жегіңіз келсе, ағзаңыз суды талап етіп тұр деп түсініңіз. Әйелдер қауымы күніне 9, ал ерлер қауымы 13 шынаяқ лимон қосылған су ішу керек. Ашу дұшпан, ақыл дос дейді. Егер қатты ашулансаңыз, дереу 10-ға дейін санаңыз. Бірден ұрсысып ашуға беріліп, булығудың қажеті жоқ. 10-ға дейін санап тұрғанда көп нәрсені саралауға да болады екен. Ашулану да ағзаға зиян екенін ұмытпағаныңыз абзал. Бәрекелді, Әния. Ал енді кеңестерді таңғы кеңес айдары жалғастырсын. Бірге тыңдайық. Көп ұзамай-ақ көктем мезгілі де аяқталып, сағындырған жаздың жаймашуақты күндері де келіп жетпек. Ал сіз жаздық киімдермен қатар күннен қорғайтын көзілдірігіңізді дайындап үлгердіңіз бе? Егер көзілдірікті қалай таңдау керек екендігіне басыңыз қатып жүрсе, төмендегі кеңестер сіздер үшін. Мамандардың айтуынша, көзді күннен қорғау үшін қара сұр және қара жасыл түсті көзілдірік дұрыс. Алғашқысы айналадағы түстерді шынайы көрсетсе, екіншісі ультракүлгін және инфрақызыл сәулелерден жақсы қорғайды. Көк линзалы көзілдірікті тақсаңыз, олар көзді күйдіріп жіберуі де мүмкін екен. Сондай-ақ стилистер аққұбаларға жиегі жасыл түсті көзілдірікті сатып алуға кеңес береді. Қара торыларға керісінше күміс түстес болмаса алтын түстес жиектемелер жарасатындығын тілге тиек етуде. Ал сары қыздарға жиегі күлгін түсті таңдаған дұрыс екен. Егер бет пішініңіз төрт бұрышты болса, жиегі жіңішке келген. Дөңгелек үлгідегі көзілдірік жақсы жарасады. Сопақша пішінді беттерге кез келген көзілдірік жараса кетеді екен. Эфирде жаңа күн бағдарламасы. Әр таңда сергектік сыйлайтын жаңа күнді әлеуметтік желілерден де таба аласыздар. Кез келген әлеуметтік желіде бағдарламамыздың жеке парақшалары бар. Қызықты ұсыныстарыңыз бен айтар тілектеріңіз, ғажайып оқиғаларыңыз болса, бізге хат жазыңыз. Айтпақшы, жаңа күннің шығармашылық ұжымымен де әлеуметтік желілердегі жеке парақшалар арқылы таныс бола аласыздар. Көрерменнің пікірі біз үшін аса маңызды. Сіз болып, біз болып әрбір таңды көтеріңкі көңіл күймен қарсы алайық ағайын. Біз әрдайым сіздермен біргеміз. Жаңа күн жарқын таңның кепілі. Әлеуметтік желідегі жұлдызды жаңалықтармен келесі бейне сюжетіміз таныстырады. Кезекте жұлдызды ғалам торайдар. Жұлдызды ғалам тордың бүгінгі айтары жұлдызды көліктер. Сен мені түсінбедің.
жасым қалды ішімде мұң. Әнші Қайрат Нұртас күні кеше ғана жаңа темір тұлпар иесі атанды. Дәл осы көлік өте бағалы екені айтпасақ та белгілі. Айдарымыздың алдыңғы сандарында Қайрекеңнің темір тұлпарға деген ерекше сүйіспеншілігін және жиі ауыстыратынын айтқан еді. Міне кезектегі сұлу. Нөмір бірінші әншінің нөмір бірінші көлігі құтты болсын. Көліктер қатарында жебелік Асылжан Үстеміровтің де тұлпары енді. Өнер академиясының студенті бұл көлікке қол жеткізу үшін біраз еңбек еткені сөзсіз әрине. Оның үстіне топқа келгеніне де көп болған жоқ. Дегенмен жұлдыз атына толығымен лайық болу үшін студент болса да жаяу жүрмеу керектігін ескерсе керек. Ендеше тұлпарыңыз аяғыңызды жерге тигізбесін. Құттықтаймыз. Қазына Әбдіғаппар, жаңа күн. Сен арқылы бойға нұр таратамын. Сен бар болсаң қасында болдым. Осымен жаңа күн бағдарламасы сәрсенбілік шығарылымын аяқтайды. Сәрсенбі сәттілікке толы болғай. Осы таңда бізбен бірге болғандарыңыз үшін мың алғыс. Әрдайым жайнап, жадырап, күліп, ойнап жүріңіздер. Дәл қазір тізгінді әріптестеріміз ұсынамыз. Аман, сау болыңыздар. Доброе утро всем! Вы смотрите программу «Жаня Кына» на телеканале «Хабар». Напоминаем, что сегодня 29 апреля, среда. Знаменитая звезда, киноактриса Николь Кидман участвовала в рекламе арабских авиалиний. За что подверглась критике со стороны Ассоциации бортпроводников, которая обвинила актрису в дискриминации женщин. Глава ассоциации Лора Глейдинг написала открытое письмо Кидман, в котором написала, что рекламный контракт противоречит ее миссии как посла доброй воли ООН. Дело в том, что арабская авиакомпания, по данным одного популярного журнала, увольняет женщин, узнав, что они беременны. Актриса пока никак не прокомментировала это письмо. Трудно быть звездой, ведь она всегда в центре внимания. Первый в мире музей Иосифа Бродского открылся в деревне Норинская Конышского района Архангельской области. Будущий лауреат Нобелевской премии по литературе отбывал там ссылку в 1964 году. Музей разместился в отреставрированном деревенском доме, где и жил в то время поэт. В основу композиции вошли вещи, которыми пользовался Бродский. Общий объем средств, затраченных на музейный проект, составил около 5 миллионов рублей. Иосиф Бродский провел в деревне Норинская 1,5 года, писал стихи, публиковался в местной газете и работал на ферме. Он называл это время самым счастливым в своей жизни. Актер Стэнли Тучи сыграет в фильме компании Диснея «Красавица и чудовище». Ему предстоит воплотить на экране образ рояля по имени Каденза. Этот персонаж придуман специально для киноверсии знаменитой сказки. И создан он будет при помощи компьютерной графики. Главную роль в ленте исполнит британская актриса Эмма Уотсон. Также в картине снимутся Дэн Стивенс и Люк Эванс. Новый фильм будет сниматься в формате лайв-экшен с живыми актерами. Так же, как и обновленный вариант «Золушки». Премьера намечена на 17 марта 2017 года. Напомню, мультфильм «Красавица и чудовище» стал первой анимационной лентой, номинированной в 1992 году на «Оскар» в категории «Лучший фильм». Бывший участник группы «Битлз», барабанщик Ринго Стар, был включен в зал славы рок-н-ролла в США. Вел Ринго Стара в зал славы рок-н-ролла его коллега по группе Пол Маккартни. Также в рамках церемонии, которая стала 30-й по счету, в элитарное музыкальное сообщество были приняты рок-музыкант Лу Рид, певец в стиле соул Билл Уизерс, панк-группа Green Day и другие музыканты. Зал славы был основан в 1983 году. Он базируется в Кливленде, штат Огайо. Организация награждает выдающихся исполнителей в области рок-н-ролла. Номинанты выбираются путем голосования экспертов. Войти в зал артист или коллектив может через 25 лет после выхода первого альбома или сингла.
Асель, как ты думаешь, какие фильмы будут популярны в этом году? Ну, наверное, различные боевики, фантастики, ну и, как обычно, комедии. Ну, не совсем. В этом году наблюдается тенденция картин приквелов. А что такое? Что это такое? Что это значит? Ну, это значит, что на уже вышедшие фильмы снимают киноленты, события, в которых развиваются более ранний период. Я поняла. То же самое проделали создатели всем известной картины «Терминатор». В этом году выйдет очередная часть картины, где будет описываться история, происходящая между первой и второй серией. И что ты думаешь по поводу такой тенденции в киноиндустрии? Мне кажется, это хорошая возможность узнать подробности той или иной киноленты, более детально раскрыть персонажей и ответить на многие вопросы зрителей. А давай узнаем, какие еще картины представят нам режиссеры в этом году. Совсем недавно в отечественный прокат вышел фильм «Мстители. Эра Альтрона». Картину ждало огромное количество зрителей, ведь в киноленте собраны герои самых популярных комиксов. При этом каждый персонаж обладает неповторимым образом и способностями. Помимо этого, значительную роль в успехе первой части «Мстителей» сыграла киностудия, удачно воплотившая на экране героев одноименного комикса. В отличие от первой части, создатели фильма решили сделать акцент на драматургии. Так, в картине показывают внутренние переживания главных героев. Это позволило сценаристу детальнее раскрыть персонажей, внести в их довольно пафосные и местами сказочные образы больше человечности, натуральности. Самое интересное, что от подобной задумки сцены эпических битв нисколько не пострадали. Фильм по-прежнему остался динамичным, емким и захватывающим. Я хотел защитить мир несокрушимой броней, но сотворил чудовище. Искусственный интеллект. Он же программа Альтрон. Я устал смотреть, как люди платят за наши ошибки. Но ведь цель оправдана — покончить с войной и по домам. Да, облажался ты, дружок. Снимая продолжение «Мстителей», авторы картины преследовали главную цель – задел на будущее. История про команду защитников Земли исчерпала себя уже в первой части, поэтому возникла необходимость добавления новых персонажей. Правда, бесконечно вводить новоиспеченных героев, даже в условиях всемогущего Голливуда, сложно. Бюджет фильма не резиновый и учитывает лишь определенное количество актеров. Поэтому, добавляя новых, убирают старых. Хорошо, что хоть киностудия снимает большое количество фильмов про каждого отдельного героя, благодаря чему зрители всегда в курсе жизни своих любимых персонажей. Мы разорвем их на части. Изнутри. На большее не способен! Ты нарвался. Картина «Мстители. Эра Альтрона» наверняка будет интересна как детям, так и их родителям. Так что обязательно запланируйте на выходные семейный поход в кино. Доброе утро, страна! Это программа «Жанна Кун» на телеканале «Хабар». Вы можете смотреть нас сейчас в прямом эфире, а также найти полюбившиеся выпуски в интернете. Сделать это можно на сайте телеканала «Хабар», хабар.кз, или на наших страничках в социальных сетях Facebook, Instagram и ВКонтакте. Воспользуйтесь поисковиком или найдите нас по хэштегам «Жанна Кун Телемастерская». Клипы, сюжеты, интервью с гостями. Забавные моменты и видео, которые не вошли в эфир. Все это в свободном доступе в интернете. Задавайте вопросы ведущим. Оставляйте комментарии, выступайте с предложениями. Нам важно каждое мнение. Улыбайтесь с нами, друзья, ведь программа «Жанна Кун» работает только для вас. Ну а сейчас наша постоянная рубрика «Прогноз погоды». Thank you.
Коксульском районе Алматинской области проживает династия коневодов Жамалбаевых, которые занимаются производством кумыса более 100 лет. Еще в 1915 году Жамалбай Ата начал заниматься разведением лошадей и производить кумыс. И с тех пор семейный бизнес передается из поколения в поколение. Продолжатель семейной традиции предприниматель Куандык Жамалбаев утверждает, что у его прапрадедушки когда-то было более 1000 лошадей. И этот факт является главным стимулом для расширения семейного бизнеса. Стоит ли говорить, что этот традиционный напиток сейчас пользуется большим спросом? Ведь доказано, что кумыс – напиток здоровья. Именно на трудовых династиях держится спокойствие в нашей стране, друзья. Именно такие семьи и воспитывают любовь к труду у подрастающего поколения. Выдающийся виолончелист Мстислав Ростропович как-то сказал: «Музыка нематериальна, музыка к человеку приходит, и такой человек – гений». Это выражение прекрасно подходит к молодому казахстанскому виолончелисту и вокалисту Булату Тыныбекову. В 2009 году, будучи стипендиатом программы «Балашак», он с отличием окончил Королевский колледж музыки и английскую высшую школу «Гилдхолл». Когда играешь на инструменте виолончели, твоя душа соединяется с этим инструментом, со звуком, с звучанием, и соединяется в одно единое. Знаете? Ощущение, что твои чувства вылетают через инструмент и начинают порхать где-то в комнате, да, вот в зале. И получаешь громадное удовольствие не только от того, что слушаешь, а от того, что играешь, от того, что что-то другое. Вот. И сразу очень успокаивающий эффект. Я думаю, что один из моих лучших друзей в жизни это мой инструмент. Многим известным музыкантам повезло появиться на свет в творческой семье. Не стал исключением и наш герой. У нас в семье трое музыкантов получается. Я скрипачка, я работаю в музыкальной школе номер 10 за отдельные показы скрипки. Училась в Карагандинском училище музыкальной, в Алматинской консерватории показы скрипка. Вот, и... Детей я своих решила отдать по своей стезе. Как бы скрипка, виолончель – это родственные инструменты. Талантливый человек талантлив во всем. Уже после окончания колледжа Булат обнаружил у себя и дар вокалиста. Начал заниматься недавно пением. Ездил на стажировку, консультации в Милан. Решил поехать в Мекку оперного пения, сразу проверить, да, нет. Не стоит. Они сказали: есть голос, бас-баритон, можешь заниматься, приезжай. Фигаро, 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 начиди, Дон Джованни. Их уникальный камерный ансамбль состоит из скрипки и виолончели. И вместе ребята успешно выступают в таких культовых залах, как Альберт Холл, Концерт Хаус и других. Первое – это двойняшки в жизни, да, в школе, в университете. И второе – двойняшки на сцене. Почему? Потому что мы очень часто вместе играли. И благодаря нашим, наверное, связям родственным, у нас образовался очень хороший ансамбль. Вот, и мы могли вот даже вот на спина к спине посадить, мы вместе вступим. Творческий дуэт отображается и в инструментах. Батагос играет на скрипке, а Булат на виолончели. В итоге получается яркая смесь музыкальных импровизаций. Мечтают ребята о простом – быть счастливыми и продолжить славную трудовую династию музыкантов. Алина Ташмагамбетова, Ильхам Аюпов, Жанакун. Асель, скажи, пожалуйста, как ты относишься к рекламе? Ты знаешь, Дастен, я отношусь очень даже положительно. Я считаю, что рекламный ролик – это как маленький видеоклип или маленький фильм. Угу. Оказывается, существует такое устройство, которое оценивает реакцию человека на рекламный ролик. Эту систему разработал Майк Ву из Австралийского национального центра информационных и коммуникационных технологий. Называется она Табанар, а расшифровывается как адресная реклама, основанная на естественной реакции зрителей. Система состоит из небольшой камеры и LCD-монитора, подключенных к компьютеру. И работает следующим образом. На экран, расположенный в супермаркете Сиднея, выводит рекламу некоего товара. При приближении к ней покупателя компьютер оценивает реакцию человека на ролик.
ролик, любое его движение и даже фиксируют, на какую часть экрана он смотрит. Планируется, что в ближайшее время подобные системы будут установлены в телевизорах, местах продаж и прочих носителей рекламы. Это поможет производителям рекламы понять, что именно привлекает людей в рекламе. Уже на протяжении более 8 десятков лет психологи пользуются рисуночными тестами, чтобы лучше узнать ребенка. Если вам это интересно, то попросите вашего малыша что-нибудь нарисовать. Ну а потом попытайтесь расшифровать картинку. Например, если мальчики рисуют самолеты, машины или героев мультфильмов и сказок, а девочки принцесс, цветочки, домики, то это хорошо. Это значит, что дети чувствуют себя комфортно и готовы к усвоению знаний. А если в рисунках повторяются катастрофы, землетрясения, наводнения и так далее, то это должно заставить родителей бить тревогу. Ведь такие изображения говорят о страхах и излишней тревожности ребенка. Любите своих детей, уделяйте им больше внимания, и тогда все будет прекрасно в наших семьях. Какие ты знаешь профессии? Ну, парикмахер. Еще полиция. Охранник. Строитель. Я знаю профессии: милиционер, пожарный, строитель, парикмахер. Пожарная – это которая спасает людей от огня и дома. Пожарные – это те люди, которые, когда случается в доме пожар, они приезжают, и у них на машине большой шланг, они тянут и все потушат пожар водой. Пожарники – это которые тушат дом. Пожарные – это которые тушат огонь. Пожарники – это те, которые помогают людям из-за пожара. Они берут кран, и из крана выходит вода. Одни пожарные вот так, ну, какую-то штуку вот так, вверх-вниз, вверх-вниз. А другой держит шланг, и из него выливается вода. Доброе утро, друзья! Это программа «Жанга Кун» на телеканале «Хабар». И сегодня у нас в гостях молодые, талантливые девушки из группы «Аюми». «Аюми» – казахстанский гёрлс-бэнд, созданный в 2011 году знаменитым продюсером Алуа Кунаровой. «Аюми» в переводе с японского языка означает «цветок ириса». Молодые, задорные девушки, которые легко поют живьем. Каждая из них – лауреат международных вокальных конкурсов. Доброе утро! Девочки, доброе утро! Мы очень рады, что вы пришли к нам сегодня в студию. Расскажите, пожалуйста, самая главная ваша новость – это ваше новое видео. Да. Расскажите, пожалуйста, как проходили съемки, о чем песня? Съемки проходили довольно-таки сложновато, потому что было прохладно. Тем более сама песня весьма сложная, как бы по наполнению. И также она идет с элементами танца. То есть снимали мы почти сутки, а сам танец мы снимали почти в 8 утра. А где проходили съемки? А про... Не Казахстан. Да, я думаю, где это так холодно? Где это так холодно? Ну, в принципе, тогда была зима. А нет, не зима, ранняя весна, так скажем. Вот, в общем... Расскажите, пожалуйста, вот мне интересно, вас всегда в группе было трое? Да. Всегда, да? Ну, мы некоторое время с окна сработали дуэтом. Вот, да, и мы хотели спросить, да, вы взяли третью солистку. Селя. Угу. Ну, так получилось. Мы с окна вообще дружим довольно-таки давно. 7 лет. 7 лет, да. И я попросила окна познакомить меня с продюсером Алуа.
И вот как-то так мы решили, и обоюдно как-то, и я согласилась быть солисткой Аюми, вот третьей интересно. Участницей. Вот интересно, сейчас очень-очень много трио у нас очень в Казахстане. Много. В Казахстане но, трио — это просто да, самый распространенный очень-очень мало дуэтов. И интересно. Квартетов. И квартетов, и квинтетов. И квинтетов. Да. И секстетов. Интересно, почему... Почему вы решили все-таки, что вас должно быть трое? Вам некомфортно было вдвоем? Да нет, я бы так не сказала. Мы как бы в трио работали, в дуэте работали. Но все же на нашей казахстанской сцене красивее и более наполненно смотрится, когда все-таки в команде не два человека, а три. Четыре, вы, наверное, сами как продюсер в курсе, что это весьма накладно. То есть это накладно. Если это мужской коллектив, то это не так уж и, как сказать, затратно. У них все равно парни попроще, это прически, как бы одежды, у них все встал, умылся, оделся, пошел. Да, да. У нас это все время каждое новое платье, это новые туфли, это новый мейк, это новые волосы. То есть три девочки, я считаю, это тот самый баланс, который нужен. Сколько уже существует ваша группа? Нас собрали в 2010 году. Около года у нас был испытательный срок. В 2011 году у нас был первый дебютный клип. И вот, иншалла, 1 сентября нам будет уже 4 года. А вообще, как вы попали в эту группу? Как вы вообще пришли к этому? Через кастинг. Несмотря на то, что мы соседи и подруги, она тоже проходила кастинг. Я прошла в городе Алматы. Меня нашли... Я училась в Академии искусств имени Жургенова. Меня там пригласили на кастинг. Ну, я проходила кастинг в городе Тарас. Мне тогда было 15 лет. Ну, так и прошла. Ну, замечательно. Я хотела еще задать такой вопрос. Я очень хорошо знаю вашего продюсера. Это замечательная женщина, Алуа. И замечательный, самое главное, продюсер. Но я также знаю, что она очень любит своих подопечных, но при этом вы, естественно, на контракте, правильно? Да. А можно ли вам по контракту заводить выйти отношения? Замуж. Ну, выйти замуж, да. Вообще, если честно, именно контракты, считаю, у нас... Как сказать, это формальность. То есть мы есть у мамы, и как бы она у нас есть, да? У нас более человеческие факторы. Да. У нас нет такого прям строго-настрого нельзя выходить пункт замуж. Пункт третий, да? Да. Если да. ты это для такого... себя интересуешься. Да, я вот интересуюсь на всякий случай. Встречаться нам можно, то есть как бы это не под запретом. Единственный запрет – это замужество. Ага. Ну и, конечно же, ну вы слишком юны и молоды, чтобы сейчас, наверное, задумываться об этом. Сейчас, наверное, карьера на первом плане. Да. Девочка, вот интересно, ваши клипы вообще, в ваших клипах часто присутствуют танцы. Да. И вы, кстати, интересно... отличаетесь этим от многих других казахстанских girls-бендов тем, что вы делаете акцент на танцы. Да, и кто же вам ставит танцы? Ну, и вы, в смысле, от природы хорошо танцуете или вы занимались? Вообще, или вас Ринго заставили? Главное условие у нас... Вообще в нашем продакшне это в первую очередь иметь ну, помимо вокальных данных, это хореографические, да, то есть для мамы нашей артист, который просто стоит на сцене, то есть ей это не нравится, он обязательно должен двигаться. Согласна. Вот, устраивать, показывать шоу. Вот, а номера нам ставят по-разному. Вот последний раз на Ландома нас готовил прекрасный танцор, я его обожаю. Это Али Александр, мы просто еще вместе учили Жургенова. Вот, в общем, режиссер-постановщик выступила как Ли Александр. Девочки, спасибо вам большое за интересную беседу. Мы к ней вернемся буквально через несколько минут, а пока прерываемся на нашу постоянную рубрику «Новости без политики». Жительнице Манхэттена предъявлено обвинение в том, что она вышла замуж 10 раз, но при этом ни разу не развелась. Причем со всеми браками аферистка уложилась в 11-летний период. 39-летняя Лианна Барентас обвиняется в подаче ложного ходатайства на получение свидетельства о браке и во владении фальшивыми документами. По каждому пункту ей грозит до 4 лет лишения свободы. Ученые японского университета Адзабо выяснили, что возникновение дружбы и привязанности между собакой и ее хозяином участвует тот же гормон, что и при выстраивании отношений родителей и детей. В эксперименте участвовало 30 человек, которые в течение получаса играли со своими питомцами. Выяснилось, что после этого как у хозяина, так и у собаки значительно выросла концентрация гормона окситоцина. Глава эксперимента профессор Миха Накасава считает, что изучение данного механизма позволит в дальнейшем использовать полученные знания в терапевтических целях.
Папа и дочь вошли в книгу Гиннесса как обладатели самых больших языков. Ширина языка 47-летнего жителя американского города Сиракузы Брайана Шленкера составляет 8 сантиметров и 6 миллиметров. Это мировой рекорд. Интересно, что его дочь, 14-летняя Эмили, также является рекордсменкой данной номинации. Ширина языка девочки составляет уже 7 сантиметров 3 миллиметра. Друзья, это программа «Жанна Кун», и мы возвращаемся в нашу гостиную. Вот это новость, да, Силь? Да, на самом деле очень интересная новость. Очень шустрая, я так скажу, женщина. Как она могла скрыть все это? Конечно. Я не думал, что такое возможно. Но оказывается, вот, всякое бывает. В Штатах девчонки, возможно все. Девчонки, расскажите, пожалуйста, о своих планах на будущее. В этом году вам 4 года. Да. Что вы планируете на пятилетие? Да. Не обязательно на пятилетие. Вообще, на что первый вы планируете? Ваш юбилей. Ну, в первую очередь, в скором будущем выйдет наше новое музыкальное творение. Вот, я думаю, что оно всем понравится. По крайней мере, именно в это... Вообще, весь процесс было вложено много сил. Работали над этим много людей. Также наряду стоит у нас студийная работа. Около 5-6 новых песен будем записывать. Угу. Ну и, как всегда, мы меняемся, становимся взрослее. В общем... Вы так, растете. Мы растем. И мы вас с этим поздравляем. Да. И я думаю, что наши телезрители очень бы хотели послушать ваши утренние пожелания и, может быть, какие-то, я не знаю, ценные советы. Доброе утро, дорогие казахстанцы. Желаем вам плодотворного дня и поздравляем вас с майскими праздниками. Девчонки, ну, мы не отпустим вас просто так. Мы, конечно же, хотим, чтобы вы нам спели песню, и я думаю, все наши телезрители этому очень порадуются. Да, Селя никогда просто так никого не отпускает. Никогда. Тем более мы сейчас собираемся исполнять нашу новую песню. Это будет презентация, мы нигде ее не пели. В общем, каблан здоров. Впервые на хабаре. Впервые на хабаре. Давайте. Специально для Жанны Кун. Surprise for you all from around the world, our girls Ayumi, we are back. We back. Are you ready, girls? Yeah. So let's do it. Большое, браво, девчонки. Девочки. С вами была программа «Жанна Кун» на телеканале «Хабар». До скорых встреч!